Сәлеметсіздер ме, құрметті отандастар? Менің атым Амирасыланова Нилуфар. Мен Қазақстан Халқы Ассамблеясының мүшесімін. Қазақ тілінің дамуына өз үлесімді әрқашанда қосуға тырысамын. Және бүгінгі күні менің Әзербайжан Республикасының Баку қаласында тұрғаныма 3 ай болды. Осы 3 айдың ішінде мен тілімді жоғалтпадым, мен қазақ тілін ұмытпадым. Күнде қазақша кітаптар, мақал мәтелдер, өлеңдер оқуға тырысамын, және бұл мені өте қуантады. Менің ойымша, барлық отансүйгіштердің жүрегі қазақ деп соққан отандастарымның тұрған жеріне қарамастан күнде қазақша сөйлеуі керек. Бұл өте маңызды, себебі тіл ұлт үшін тілден қымбат еш нәрсе жоқ деп Мағжан Жұмабаев бекер айтпаған. Қазақ тілі бұл біздің келешегіміз, және бүгінгі күні Қазақстанда мемлекет тарапынан қазақ тілінде сөйлеу үшін барлық мүмкіндіктер жасалған, барлық жағдайлар бар, және бүгінгі күні қазақ тілін үйрену қиын емес, бұл өте оңай. Қазақша сөйлеу бұл өте оңай. Мен өзге ұлт өкілі болып бүгінгі күні басқа елде тұрып қазақша сөйлеймін, және барлық қазақстандықтарды күнде қазақша сөйлеуге шақырамын. Қазақ тілін әрқашанда дами берсін, қазақ тілінің мәртебесі әрқашанда жоғары болсын. Назарларыңызға рахмет.